Украинада 8,5 мыңнан астам бейбіт тұрғын қаза тапқан. Жермен жексен болған қалалардан нақты ақпарат алу мүмкін болмай отыр. Украинада былтырғы ақпаннан бері 14 мың адам жараланып, 8,5 мыңнан астам бейбіт тұрғын қаза тапқан. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, қаза тапқандардың жалпы саны бұдан да көп болуы мүмкін. Себебі жермен жексен болған Мариуполь, Папасная, Лисичанск пен Северодонецк сияқты жерлерден нақты ақпарат алу мүмкін болмай отырған көрінеді. Сондай-ақ, соңғы кездері Киев қарымта шабуыл бастайды деген ақпараттар жиі айтылып жүр. Алайда BBC Украина армиясына әскери техниканың жетіспей жатқанын хабарлады. Болжамдарға сүйенер болсақ, Киев сарбаздарының жеткілікті санының жиналуы және жер кеуіп, брана техниканың өтуіне жолдың ашылуын күтіп отырған сыңайлы. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.